жеңілдетілген автонесиені рәсімдеудің алғашқы күнде екі банк 2200-дей өтінім қабылдаған. Индустриалды даму комитеті төрағасының орынбасары Олжас Сапарбеков осындай дерек келтірді. Айтуынша, бір күнде Центр Кредит банкі өтінімнің 1000-ға жуығын, ал Евразиялық банк 1200-ге тарта құжат қабылдаған. Осы бағдарламаға қатысатын тағы екі банк дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Оларда алдағы күндері жеңілдетілген автонесиеге өтінімдер қабылдай бастайды. Министрлік өкілі өтінім бергендер көліксіз қалмайды деп отыр. Автосалонда машиналар бар, бірақ әртүрлі кешеді. Мен соны түсіндірдім сізге. Әртүрлі комплектациялар, түстер, енді модельдер, енді әртүрлі болу мүмкін. Бірақ осы бар модельдер мүмкін халыққа жетпей қалу мүмкін да. Бірақ біз министрлік ретінде осы жұмысты атқарып отырмыз. Өндірушілердің план бойынша жылдың аяғына дейін 109 мың машина істеуі тиісті болады.